ауыл шаруашылығы техникасын жаңалай аламыз ба қайырлы кеш қымбатты көрермен мейрамгүл мәдәлі өздеріңізбен бірге бүгін біздің студиямызда ерболат саурықов мырза парламент мәжілісінің депутаты қош келдіңіз ерболат мырза студиямызға ауыл шаруашылығы техникасын жаңалай аламыз ба деп жатырмыз өзіңіздің депутаттық сауалыңызда былай айтыпсыз иә отандық техника өндірушілер кедендік салымнан босатылған қосылған құн салығынан босатылған утиль алымнан босатылған және оған қоса қойма мен өндірістік нысандар қажетті инфрақұрылымдардың бәріне тегін қол жеткізіп отыр бірақ ә, осыған қарамастан біздің қазақстанда жасалған ресейлік және беларустық техника екеседен еседен аса қымбаттаған сіз мұның себебін неден көресіз екі еседен аса қымбаттаудың ә, енді ә, бұл мәселе шын мәнінде бірнеше факторларға келіп саяды ә, енді ә, биыл ғана жолдауында президентіміз біздің отандық ауыл шаруашылық техникасының сексен пайызға тозығы жеткендігін айтты және үкіметке нақты тапсырма берді 8, жыл сайын сегіз он пайыз жаңалап отыру жеттеді. деді енді осы ә, мәселе айтылғанға дейін де мен енді ауыл партиясының ә, депутаты болғаннан кейін ә, біздің ең басты мәселеміз осы ауыл шаруашылығы азаматтарының қазіргі уақытта қандай проблемалары бар иә соны көтеріп үнемі соны зерттеп зерделеп жүреміз ғой Ө, бұны мен бұған дейінде де қарастырып отырған болатынбыз біздің партиямыз қарастырып отыр бұл мәселені шын мәнінде қазіргі уақытта біздің осы ауыл шаруашылығымен айналысатын диқаншыларымыздың ауыл шаруашылығы мамандарының жағдайы мен айтар едім соншалықты мәз емес неге Ө, сіз айтып отырсыз жаңағы бірнеше позициялар бойынша ауыл шаруашылық техникаларын өндіруші компанияларды босатылса да бірақ баға екі есе қымбат деген өткендегі мен yeah. депутаттық сауалым yeah, yeah. бұл мәселе неден туындады биылғы жылы биылғы жылы сол именно биылғы жылы отандық ауыл шаруашылық техникалары ауыл шаруашылық техникалары бірден екі есеге қымбаттап кетті одан кейін ә, себеп болған мәселе осыдан туындады егер бір 15 бес жиырма отыз пайызға көтерілсе yeah. бұл мәселені біз қазіргі уақытта инфляцияның жағдайы болмаса ресейге салынған санкцияның жағдайы, ә, ә, қазір геосаяси жағдай тұрақты болмай тұр ғой соған байланысты деп айтар едік бірақ екі есе көтеріліп кетуіне не себеп болды осы мәселе осы алаңдатты бізді одан кейін біз жасадық шын мәнінде ә, бұл мәселе кей жерлерде екі кей жерлерде екі, екі жарым есеге көтеріліп кеткен Не, бірақ, енді, бірақ енді қараңыздар ә, біз ә, негізгі статистиканы 2019 жылдан бастап алдық 2019, мың он тоғыз екі мың жыл төрт бес жыл ә, бірінші неге тоқталайық ең бірінші біз бұл жерде ә, бұның қымбаттауына не әсер етті мүмкін ә, доллардың евроның болмаса ә, ресей рублінің құны көтеріліп кетуі мүмкін ба деген мәселеден бастауымыз керек қой қарап отырсақ осы жылдар аралығында доллар он жеті пайызға ғана көтерілген евро он пайызға көтерілген ә, ресей рубль он пайызға көтерілген енді соответственно біздің беларус және ресейлік техникалар ә, Қазақстан қазақстанда өндіріліп жатқан олардың да көтерілу пайызы осының аржақ жақ бер жағында болу керек еді ол олай болмай шықты иә yeah. енді қараңыздар ә, біздің осы елімізде шығатын вектор 410 жүз он комбайны екі ә, мың жылы қырық миллиард ә, 43 миллион теңге болатын болса Ө, биылғы оның бағасы 93 миллион көтеріліп кетті екі аз аса есіл ә, комбайны 45 миллион болған болса 2019 мың жылы биылғы бағасы 95 миллион теңге болып кетті бұл жолдаудан кейін көтеріліп отыр ма жоқ жолдауға дейін көтеріліп қойды бұл бағалардың бар жолдауға дейін көтеріліп қойды енді қараңыз біз бұны жылдар бойынша салыстырдық қой 2019-дан 2020-ға 20-дан 21-ге 21-ге доллардың көтерілуі бойынша бұлардың да көтерілуінде ә, бір көтерілу деңгейі бар дәл келеді ол жылдары көтерілгеніне біз ешқандай қарсы емеспіз ол уақтылы мүмкін көтеріліп отырды ал именно биылғы бағаның көтерілуі ол енді алаңдатушылық туғызды бізге өте осыған байланысты біздің елімізде 8 сегіз ба қазір онға жуық па отандық ауыл шаруашылық техникаларын өндіретін компаниялар бар солардың біз қызметіне зерделеу жасап көрдік Ә, біріншіден ә, бұл ә, біз жалпымыну ә, протекционист көзқараста болуымыз керек қой енді отандық ә, не болса да өзіміздің отандық тауарды отандық өнімдерді отандық ауыл шаруашылық техникаларын елімізде құрастырылып өзіміздің елімізде болғанына yeah, біз өндірістепн ә, өндірісте пайдалануымыз қажет ол біріншіден бізге не береді біріншіден бізге жұмыс орындарын береді екіншіден бұлар өзімізде өндірілгеннен кейін бағасы арзан болады деген бізде ниет бар міне осы нәрсе қазір орындалмай отыр көрдіңіздер ма ә, қазіргі уақытта мен кізі сізге есептеп шығарып берейін осы соңғы 5 жылда соңғы бес жылда жаңағы мен айтқан сегіз компания ә, бас аяғы 123 миллиард теңге ә, жаңағы ә, неден салықтан босатылған салықтың әр басы қосындысында жүз миллиард теңге салықтан босатылған қалай кімге тиесілі мемлекеттің үлесі жоқ қой ә? жеке жоқ жоқ бұл жеке компаниялар. жеке компаниялар yeah. енді қараңыз біріншіден қазақстан азаматтары қазақстан, қазақстан азаматтары қазақстандық компаниялар ә, бұлар осы салықтан босатты мемлекет не үшін біріншіден бағасын жоғарылатпай төмен ұстап отыру үшін ауыл шаруашылығы мамандарына төмен деңгейде жетімді техниканы беру үшін салықтан босатты бұл бір ме? екінші осы жылдар аралығында утиль алымнан босатылды yeah. ә, және осы жылдар аралығында ә, осы компанияларда 2200-ден астам жұмысшылар жұмыс деді осы компанияларда бірақ енді қарасаңыздар босатылған салық бар одан кейін осы компаниялардың дамуына деп мемлекеттен 20 жиырма миллиардқа жуық қаржы бөлінген жаңа утиль алымнан бөлінген ақшадан қырық үш миллиард теңге берген тағы да осылардың бәрін басын қосқанда жалпы сомасы 185 сексен бес миллиард теңгеге келіп жетті енді қараңыз осы 185 миллиард теңгені жаңағы ә, біз жұмыс беріп отырған 200 мың адамға бөлетін болсақ бір адамның шығыны 1 миллион 376 жүз тенгеге теңгеге шығып кетіп отыр бір айдағы ма бір айдағы сонда қараңыздаршы осындай қымбаттық қымбат отандық өндіріс қажет пе деген ой туады иә дұрыс әрине отандық өндіріс қажет мен қажет емес деп айтпаймын ол керек ол міндетті түрде керек бірақ осыншалықты қымбат отандық өндіріс бізге не үшін қажет одан да шетелдік осы ауыл шаруашылық техникаларын ө, жаңағы мынау неден босатса кедендік ө, салықтан босатса болмаса жаңағы утиль сбордан босатсатын болса олардың бізге келетін пайдасы көбірек тиейін деп отыр сондықтан осы мәселе туралы мен депутаттық сауал жолдадым бірақ үкіметтен әлі оған жауап келген жоқ енді екінші мәселе осы 28 сегізі күні ғана кеше екі күн бұрын ғана бүкіл мынау аграрлық өм, мәжілістегі аграрлық комитеттің ұйымдастыруымен мен өзім қатыса алмадым иә yeah. сапарда болдым ұйымдастыруымен осы ауыл шаруашылық техникаларын өндіретін компанияның бәрін басын қосты ол жерге мынау импортерлар импорттық техниканы әкелетін компаниялар да қатысты ол жерде үлкен сұрақ болды үлкен дау болды үлкен тартыс болды бірақ қорытындысында не болғанын әлі комитеттің шешімі шыққан жоқ мен оны әлі естіген жоқпын ә, бірақ алдағы уақытта егер біз халықтың үнін естігіміз келетін болса шын мәнінде отандық техникамен қатар шетелден кірген техникаларға да біз осында жеңілдік жасауымыз қажет қараңызшы үлкен үлкен қазақстандағы ауыл шаруашылық компаниялары бар ғой барлығында барлық шетелдік техникалар пайдаланып отыр джон дери гласс осындай yeah, yeah. өйткені олар біріншіден сапалы бағасы қымбат болуы мүмкін бірақ олар бірнеше жылға ә, жұмыс жасап береді Үху. ал енді мынау беларусь техникасы менен ә, ресейден келген техниканы құрастырушы компаниялардың неге осыншалықты бағаны қымбаттатқанына мен өзімнің ә, сауалымда бес ұсыныс бердім сол бес ұсыныстың бесінші ұсынысы, бес ұсынысында мен айттым мүмкін сол компаниялардың қаржылық қызметін тексеру керек шығар дедім дұрыс айтасыз иә расында тексеру керек шығар бәлкім өйткені енді мемлекет қанша салықтан босатып отыр жаңа өзіңіз есептеп айттыңыз сомасын. бұл компаниялар шетелге шығармайды ғой сонда тек қана біздің отандық нарыққа ғана жұмыс істейтін компаниялар ғой бұлар бұлар негізі ә, мақсаты отандық нарыққа жұмыс жасау қажет иә yeah. бірақ мен енді өзім ә, дәл ә, ақпаратты білмеймін бірақ естігенім бойынша ә, осы жиналған техникалардың кейбіреулері Беларусия мен ресейге шығып кетеді деген ақпарат бар ғым. бірақ бұл туралы да мен ойлап отырмын қазір депутаттық сауал жасап осы компаниялар қанша құрастырылған біздің техникаларды да ресей мен Беларусияға шығарды осыны қазір екінші кезекте осыны білгім келіп отыр өйткені осындай ақпарат бар соның салдарынан біздің өзіміздің ауыл шаруашылық мамандарына жаңағы техника жетпей қалып жатыр және қымбат болып жатыр дейді Үм. енді қараңыздаршы и ә... yeah, сөзіңізді бөлейін мына жерде mm -hmm. бір қызық параллель жаңа сіз айтып отырсыз жүз миллиардтан аса суммада біз жеңілдік жасағанбыз мемлекет дұрыс қой иә yeah? жүз миллиардтан аса суммада ал енді банкрот деп тануға өз өзін жеке тұлғалар алпыс жеті мың адам берген өтініш ұснысбр ұсыныс берген алпыс жеті мың соның төрт мыңын ғана төрт мыңнан аса адамның ғана өтінішін қабылдап жеті миллиард теңгеге ғана кешірген да қараңызшы жеті миллиард біз мына жерде халыққа кешіріп отырмыз он төрт ақ мың адамның несиесін ал мына жерде ірі компанияларға біз жүз миллиардтан аса сегіз компани ақ компания да? қандай осыдан кейін қал, қалай біз әділетті қоғам деп айта аламыз мысалы енді ә, бұл компанияларды... не өзгеру керек сіздіңше не бұл компанияларға қатысты не өзгеру керек сіздіңше біріншіден бұл компаниялардың қаржылық қызметіне тексеру жасап иә тексеру жасау қажет екіншіден бұл компаниялардың құрылған жылдарын есептеп ә, бұлардың уже әжептәуір болған компанияларды жаңағыдай ә, мемлекеттік салықтан алып тастауды тоқтату керек yeah. бұлар енді yeah. салық төлеуге yeah. көшу керек mm -hmm. осы салық арқылы ғана біз өзіміздің халқымыздың әлеуметтік жағдайын көтере аламыз Үгі. осы компанияларға жаңағы жүз жиырма үш миллиардты оларды босатқанша сол жүз жиырма үш миллиард теңгені басқа салаға жұмсаса мүмкін дұрыс болар ма деген ой ғой бұл иә yeah, дұрыс айтасыз ұл бұл ол, бұл, ақа, бұл бірінші мәселе иә yeah. енді екінші мәселе мен жаңа айтып кеттім қазір көп деген ауыл шаруашылығы азаматтары үлкен шаруа қожалықтарының барлығы мынау шетелден кіретін ауыл шаруашылық техникаларының олар жаңа болмаса да олардың баға бұларға өте қолайлы егер оларға жаңағы өтелі алымды алып тастайтын болса болмаса жаңағы кедендік салықтың ішіндегі кейбір нормативтерін алып тастайтын болса олар әжептері арзан бағада кірер сонда елге қол жетімді техника келер ал енді біздің отандық техниканы өндіруші бұндай компаниялар өз мамандарымызға өз диханшыларымызға жетімді техника бере алмайтын болса одан да бұндай компаниялардың жұмыстарын тоқтату керек деп мен өзім есептеймін шамамен қанша пайызға арзан келеді деп ойлайсыз ә, шетелден Шетел... бір техниканың құны мысалы ол ә, енді оның біріншіден моделіне байланысты yeah. одан кейін қай елден кіреді соған байланысты және оның жаңа ескісіне байланысты әрине шетелдік техникалар бұл отандық техникадан қымбат бұлар ah. бірақ олардың мынау ә, жүріп беру уақыты көбірек mm осы жағы жарамдылық мерзімі жоқриә yeah? мерзімділігі өте Қзак. жоғары ұзақ uh -huh. түсінікті сондықтан бұл мәселені бірнеше жақтан қарау керек uh -huh. қайткен күнде де біз президенттің үкіметке берген тапсырмасын орындауымыз қажет сегіз он пайыз жаңалауымыз қажет uh -huh. осыны жаңалаудың тетіктерінің барлық жолын қарастыруымыз қажет сол тетіктерінің ішінде мысалы жеңілдетілген несие беру деген тетік бар ма мұны сұрап отырған себебім өткенде алмасбек мырза иә осы студияда болған кезде бізге кәдімгі ауыл қалай деді ауыл шаруашылығын қолдайтын жеке банк керек иә yeah? мен осы мәселені айтқым кеп отыр yeah. сіз менің ойымнан дәл түстіңіз негізі ә, біз былай жасауымыз керек yeah. жалпы yeah. осының алдында да бір сауалдарда мен сізге айттым ба әлде басқа журналистерге yeah. айттым ба мен былай деп айтқанмын жалпы ауыл шаруашылығын жалпы ауыл шаруашылығы емес жалпы мынау субсидиялау деген тәсіл бар ғой бізде еліміздегі mm -hmm. мен өзім осыған қарсы азаматпын mm -hmm. субсидияны беру керек тек қана міндетті түрде халық тұтынатын бірінші кезекте субсидияламаса болмайды деген секторларды ғана біз субсидия қалдыруымыз керек та қалғанының барлығынан алып тастау керек субсидияны бұл біріншіден егер біз осы субсидияның бірнеше түрін бір жиырма отыз пайызын қалдырып қалған жетпіс пайызын алып тастайтын болсақ содан үнемделген қаржыдан біз агро құрайтын болсақ сөйтіп осы агро банкке осы ақшаларды жинап осы жерден біз халыққа бір екі пайызбен жеңілдетілген қаржы беріп отыратын болсақ біз нені ұтамыз біз біріншіден ә, коррупциялық көзқарастан ұтамыз өйткені субсидияның артын бәрінде коррупция бар білесіздер Көп ішінде субсидия деген ол тегін берілетін yeah, қаражат т берілетін қайтарымсыз ақша болғаннан кейін yeah. оның артында лоббистер отырады көбінесе yeah. сондықтан біз осыдан құтыламыз біріншіден екіншіден ә, бір екі пайызбен кредит алғаннан кейін ол кредитті алған компаниялардың барлығы мемлекетке ол ақшаны ерте ме кеш пе қайттан құяды yeah. ақша орнына қайта қайтып келеді деген сөз mm -hmm. міне екінші осыдан ұтамыз біз үшіншіден ол құрылған агробанк банк бола ауыл банкі болама, осы банк ол тек қана осы машиностроениеге ғана емес ауыл шаруашылығын дамытудың барлық салаларына жай қарапайым адамнан бастап үлкен компанияларға дейінгі аралықта осы қаржыны осындай төмен бағамен ә, ә, әділ жолмен одан кейін жаңағы көп шаруалығын шаруашылығын жасағысы келіп отырған бірақ қоятын мынау ә, залог дейді ғой ә, кепілдік кепілдік жоқ азаматтарға ә, осындай ә, жол, жолдарын тауып беретін болса біз осындай үш төрт жолда біз ұтқан болар едік сондықтан демек мен... сізде агробанк құру идеясын қолдайтын азаматтардың азаматтар құру е? идеясын қолдаймын мен соның басында да тұрамын өйткені мен сізге жаңа айтып бердім ғой түсіндіріп оның артында үлкен ақша орнына қайта қайтып келеді және біз коррупциядан құтыламыз тамаша агробанк тек қана ауыл шаруашылығын қолдайтын функцияға ие болу қажет пе әлде мұны сұрап отырған себебім алмасбек мырзаның сөзіне қараған кезде басқа банктерге үлкен бір бәсеке пайда болады деген мәселені айтты иә соған байланысты сұрағым келеді ә, бұл Теп мәселе тек қана ауыл шаруашылығын қолдаумен айналысу Йо, керек бұл мәселе бойында біз өткенде ө, бір отырыста мынау айдарбек мырза бар ғой иә хожаназаров иә иә ә, сонымен де сөйлесіп қалған болатын. и ә, ә. сол кезде ол кісі маған былай ұсыныс берген ә, мүмкін бұны агробанк емес ауыл банк деп құрайық Үйткен Құр. агробанк дейтін болса біз тек қана аграрлық саламен ғана шектеліп ә. қаламыз да ал енді ауылдың дамуында басқа да өзге де дүниелер бар ғой мысалы ауылдың білімі бар ауылдың денсаулығы бар ауылда әртүрлі инфраструктуралар бар мәдениет басқа басқа қысқасы ауылды комплекс түрде дамытуға yeah, Мүмкін тек қана ойын мен неізі қолдаймын ойы yeah. ой, жақсы uh -huh. ойы жақсы біз ал енді біздің просто партиямыз ауыл партиясының негізгі бағыты ә, жалпы ауыл болып бірақ соның ішінде ауыл шаруашылығы саласы болғаннан кейін мен агробанк деп айтып отырмын мен екеуіне де қарсы емеспін ауыл банкі болып құрылсын агробанк болып құрылсын бірақ түпкілікті нәрсе ауыл азаматтарының жалпы қазақстанның күнкөріс табыс көздерін арттыруға алып келсе болды мх түсінікті түсінікті тамаша ой айттыңыз ә, мен ойлаймын расында ауыл шаруашылығы ә, техникасын жаңартуға да егер агробанк тарапынан берілетін болса бір екі пайыздық несие егер ол мүмкін болса жалпы қазақстанда осы уақытқа дейін бір екі пайыздық деген әлі болмаған сияқты тарихта иә ең жеңілдетілген несие дамудың өзі сегіз пайызбен береді қазір бес пайызбен кезінде агрокредиттік корпорация берген өзіңіз білесіз иә несиелер берген бірақ сол несиелердің де нәтижесі шықты ма оны қарап жатқан адам жоқ сияқты нәтижесі ертең сіз ұсынып отырған ұсыныстан да нәтиже болады дегенге сенесіз ба неге байланысты ол нәтиженің болуы неге болмайды нәтиже егер ә, мынау ә, біздің отырған 98 сегіз мәжіліс депутаты yeah. олардың ә, басты алдына қойып отрған мақсаты елдің халықтың әл ауқатын жақсарту болатын болса ә, неге болмайды ә, Заңдыра шығаратын осы 98 депутат ә, өзгеріс жасайтын осылар ал президентіміз қандай тапсырма беріп отыр президент бірақ нәрсе қойды қайткен күнде де біз еліміздің экономикасын дамытып халықтың жағдайын жақсартуымыз керек болды президент тапсырманы берді ал енді оны ары жіктеп бөлшектеп жүйеге салып орындау заң шығару ол депутаттардың қолында және үкіметтің қолында үкіметпен депутаттар бірлесе жұмыс жасаса шешілмейтін нәрсе болады болмайды барлығы да шешіледі жақсы тамаша осындай бір позитивті нотада бүгінгі бағдарламамызды аяқтайық ендеше алғыс айтам студиямызға келіп Қақмет. жақсы ақпарат бергеніңіз үшін рахмет және соңғы позитивіңіз үшін әсіресе шынын айту керек қазір меніңше халықтың сеніміне бір кішкене селкеу түскен сияқты рахмет иә yeah, лайым солай болсын ардақты ағайын өздеріңізбен ертең жүздескенше қоштасамыз аман сау болыңыздар